Bұрын Союздың уақытында дейді, Советтің Союздың уақытысында дейді, давление жоқ еді дейді, қара. Сахар жоқ еді дейді. Не болып кетті бұл? Екінің бірі давление. Союздың уақытысында естпейтек дейді. Аптасына дейді, районда бір-ақ аптека болатын еді дейді. Ол суббота базар істемейді деген ғой аптека. Адамдар соншалықты аптекаға іс түспейді деген ғой. Шады құран болып, бәрі денсаулық жақсы жағдай. Мақтасы бар, жұмысы бар, кәсібі бар жаңағы. Көкпары бар, анауысы бар жаңағыдай да. Бұл неге бұл давление көбейіп кетті десе, бір ғалым айтып жазады да. Ол кезде адамдардың бәрі бір қалыпты өмір сүреді екен ғой. Бірдей үй мысалы үшін. Бір ауылда 2-3 машина мысалы үшін да. Бір қалыпты өмір сүргеннен кейін денсаулықта бір қалыпты болады екен да. Ал енді кейін сенен таяқ жеп жүрген бала джип мініп қалды ғой. Мысалы ағайыныңызда джип мініп алды да. Ал мынаяқтан ауру басталды деген бұл қаяқтан алды бұл? Бұл менен таяқ жеп жүрген адам. Әлсіз адам. Бұл қаяқтан алды бұл машинаны деп та. Ол дәл қазірдің өзінде сол. Бір туысқаныңыз қымбат машина мініп қалса, ана бұрынғысын не қылдыңыз деп бір сұрайсың. Ол гаражда тұр десе өлді. Сол үшін шынымен Алматыдан үйің болып, Шымкенттен үйің болып, саудан диқаншылығың зор болып қымбат машина мінсең, ағайының ауыр қалмасы үшін қарыз қалды деп қоя салу керек. Ешкім сізді келіп зерттемейді ғой. Қарыз қалған бұл әлі 10 жыл төлеймін деп қоясаң да, ана денсаулық аман қалады ма ана. Міне қаяқты да. Давлениені көбейіп кеткен сондай болды дейді ғой да. Өзінен төмен адамдар жоғарылап кетті ғой. Жұмыс істеді, бейнет қылды, Алматыға барып істеді, қараңыздар. Сол давлениеге әсер етеді. Бір мощный жерден бір жақсы адаммен құда болып қалса да, ана ауырып қалады екен ғой. Бірақ айтамайды екен ғой, мен ауруымның несі мынау. Больницаға барады, врач диагноз қоя алмайды ғой, неден болып жатқаны. Бір кісінің сондай давлениесі көтеріліп, давлениесі түспеген ғой. Ағайыны қымбат машинаған екен да. Врачтар таппайды дейді да жаңағы. Анау айтамайды. Туысқанынан осыдан басталды деп. Көне баршылығын айтамайды да. Сөйтіп күніге артынан шай әкеледі, артынан бір бәле қылады. Әңгіменің арасында пәленше туысқаныңыз бар ғой деп та, машинасымен авария болып жаман неге түсті ол деп қалған ғой. Не болды дейді. Машина жарамай кетті деген ғой жаңағы. Сол ертеңіне больницадан шығып кетті дейді ғой. Давление бәрі жайнап түседі. Машина жоқ қананың машинасы. Жоқ, қараңдар, бірақ оны айтамайды да. Сол үшін біз не, құрметті жақсылар, мен айтайын деп отқан нәрсем, ниетті жөндейік.